Хей, сәлем, достар, сіздермен бірге Нори KZ Gamer. Бүгін сіздермен мен мына аттракционды көрсететін боламын. Өткен бөлімде мына үйге обзор жасап, ішін көрсеткен кезде айтқан болатынмын. Сол видеоны бастайық, кеттік, достар. Міне, достар, міне, мына үйге обзор жасап, ішін көрсеткен кезде айтқан болатынмын. Осы аттракцион ішін көрсетемін деп. Міне, мына үйдің ішін көрмегендер, көріңіздер. Ал бастайық обзорды, бірінші сыртынан бастайық. Міне, сырты. Бұл кішкентай типа машина аттракциондарға барып көрген болған, барып мінген болған шығарсыздар. Міне, типа сондай, бірақ суда. Қазір ішін көрсетейік. Ал бісміллә деп ішіне кірейік. Міне, іші, достар. Міне, полный обзор. Міне, обзор, достар, міне. Не, в общем, былай таста не болмаған соң, міне. Осылай. В общем, осы аттракцион, достар. Міне, іші мынандай, әр жерде қайықтар тұр, ішінде мініп жүргенге. Міне, осы, достар. Әрине. Міне, іші. Бұндайды үлкен қылып соқсаңыздар болады, және айналмалы соқсаңыздар болады былай. Типа жан жақтарына біреу қылып қойып, или екеу қылып, сондай соқсаңыздар болады, достар. Сау болыңдар, достар, келесі кездескенше амандықта болайық.